Осы біз истихфар мен салауатты айтқан кезінде құр аузымызда ғана, тілімізде ғана қалып кетеді да. Негізінде бұның біздің көзімізге көрінбейтін екінші әлем бар. Білесіздер ма? Мына истихфар, салауат дегенімізіне жалпы бір тоқтала кетсек, қысқаша ғана. Истихфар деген Алладан кешірім сұрау. Астағфируллах немесе астағфируllах ва атубу илейх. Аллах тағала мені кешіре гөр, мен саған тәубе етемін, күнәларым үшін деген мағынаны білдіреді. Ал салауат ол Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға салауат. Салауаттың түрі де көп, истихфардың түрі де көп. Қайсысын айтсаңыз да өзіңіз білесіз. Қысқашасын айтсақ, Аллахумма солли аля Мұхаммадин ва аля али Мұхаммад. Және де бұның мағынасы, Аллах тағала Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға сенің игілігімен сәлем берекетін болсын деген мағынаны білдіреді. Бір сөзбен айтқан кезде. Енді біз осыны айтып жатқан кезінде біздің тілімізде ғана қалып кетеді. Азаннан кешке мысалы 2000, 3000, 4000, 5000 айтып жүреміз, бірақ біздің көзімізге мүлдем көрінбейтін екінші әлем бар екен. Біздің әрбір шыққан истихфар салауатымыз нұр болып шығады екен. Әрбір әрпінің өзі нұр болып жанып, Аллах тағаланың алдына, періштелер алып кетеді екен. Сөйтіп, әрбір біздің зікіріміз, истихфарымыз, салауатымыз мынау көкке барған кезінде Алланың құзырында айналып жүреді екен. Истихфар, салауатымыз. Сондықтан истихфар мен салауатқа мән беріп, оның қандай құндылықты екенін, қандай кереметтілігін сезіне отырып айтуымыз керек екен. Истихфар мен салауатты үзбеңіздер, ол негізінде 100% өміріңізді өзгертеді. Ал осы неге мен өмірім өзгермей жатыр, мен 20 мың, 30 мыңдап истихфар салауатты айтып жүрмін деген адамдарға жауап, Алланың разылығы үшін айтылу керек. Истихфар да, салауат та. Егер де сіз жүрегіңізден бір ниетпен, мен осыны айтсам ұяламын, осыны айтсам қарыз кредитімді құтыламын деген оймен айтатын болсаңыз, ол Алланың разылығы үшін емес, ол сіздің дүниеңізді шешіп беру үшін болып кетеді. Ниет бұзылып кетеді. Сондықтан Алланың разылығы үшін айтып, барлық Аллах тағалаға бүкіл проблемаларыңызды артып, сөйтіп истихфар салауатты айтатын болсаңыз, ол іс жүзінде жұмыс жасайтын болады. Истихфар салауатты үзбеңіздер, дәретсіз азаннан кешке дейін айтып жүруіңізге болады.